Қайырлы күн баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен осындай кереметте жұмсақ, тәп-тәтті рулет дайындаймыз. Алдымен жұмыртқамызды жарып ыдысымызға жақсылап көпіртіп аламыз. Қолмен, яғни венчиктің көмегімен көпіртсеңіздер де болады, бірақ кішкене көптеу уақыт жұмсайсыздар. Миксермен де, қолмен де жасауға болады. Бұл рулет өте тез дайындалады. Дайындалуының өзіне бір 5-10 минут, пісуіне 10 минуттай ғана, жарты сағаттың ішінде сіз жақындарыңызды осылай керемет тәттімен қуанта аласыз. Жұмыртқамызды жақсылап көпірттік, енді ақырындап қантымызды салып, жақсылап араластырамыз. Аппақ осындай пена күйге енді, сосын разрыхителімізді саламыз. Араластырып, ақырындап ұнымызды салып, бір қалыпты масса болғанша түйіршіктерін қалдырмай жақсылап араластырып аламыз. Енді қараңыздар, мен тағы да жарты стакан ұн қостым. Егер сіздерде духовкаларыңыз кәдімгі асель печкасы болса, онда сіздер 4 жұмыртқамен дайындайсыздар. Ол кезде жарты стакан ұн қосылмайды, 1 стаканның өзі жеткілікті болады. Егер үлкен протеин болса, онда 5 жұмыртқамен дайындайсыздар. Біздің тестамыз дайын болып қалды. Консистенциясына жақсылап қарап алыңыздар, ең маңыздысы. Егер қатты қою болса, рулет піскенде сынып кетуі мүмкін. Ораған кезде қатты сұйық болса, ол дұрыс көтерілмей, жіп-жіңішке болып қалады. Осылай пергаментте тұрған күйі бір орап, қайтадан ашып, дайындаған креміңізді жағып. Бұл жерде кез келген крем бара береді. Әртүрлі тосаптар жақсаңыздар да болады, сгущенное молоко жақсаңыздар да болады. Мен бірақ көбінесе рулетке осындай вареный сгущенканы қолданамын. Тез әрі дәмді болады, ораған кезде де ортасы қоңырланып, оралғаны әдемі көрініп тұрады. Ескерте кететін жайт, бұл рулет өте тез піседі. Бір қойып жұмыс істеп кетуге болмайды. Көріп тұрғандарыңыздай ақшыл сары етіп пісіріп аламыз. Кремімізді жақ болғаннан кейін жақсылап қысып орап, сыртындағы пергаментке де қысып орап тастаймыз. Кішкене суығаннан кейін үстіне әртүрлі етіп әсемдесеңіздер болады. Мен мына жерде ореховый шоколадты ерітіп, соны жақтым. Сіздер шоколадный сетка жасасаңыздар да болады, кез келген сахарный пудра сепсеңіздер де, немесе дәл солай безендірусіз ұсынсаңыздар да болады. Міне бізде осындай әдемі тәп-тәтті рулет дайын болды. Ас болсын. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.